Купа көліне жіберілген балықтар Зеренді ауданындағы тәлімбақта өсірілді. Балықтандыру арқылы су қоймасының жағдайын жақсарту және биоресурстарды сақтау жоспарланған. Биологиялық мелиорацияны қолдану және өнімділікті арттыру мақсатында фаунаның бағалы түрлерімен Купа көлін балықтандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Олар аналық бас сазандар, 2 жылдық ақ амур, 2 жылдық күміс сазан және ақ амур шабақтары. Бұл іс-шара көлдің батпақтанбауы мен балдырлардың өсіп кетпеуі үшін өткізіліп жатыр. Алдағы күндері Сандықта ауданындағы Жабай өзенін балықтандыру жоспарланып отыр. Өңірде барлығы 564 су қоймасы бар. Оған республикалық және халықаралық маңызы бар 3 өзен кіреді. Айта кету керек, өңірдегі тауарлық балық шаруашылығымен айналысатын 45 шаруашылыққа 349 өзен көл бекітілген. Тілек Қайран, Аслан Абуталипов, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.